Мемлекет басшысының Ақмола облысына сапары бүгінде жалғасын тапты. Нұрсұлтан Назарбаев егін алқабын аралап, жиын терін науқанына дайындық барысын бағамдады. Елдар Бақпаев жалғастырады. Ақмоланың астығы аймақтың брендіне айналғаны қашан. Аграрлы өңірдің диқандары биылда рекордты көрсеткішке қол жеткізуді көздеп отыр. Шамамен есептеп те қойған. 4 миллион тоннадан астам астық. Бұл жер ананың ырыздығы мен шаруалар еңбегінің биылғы нәтижесі. Науқан ойдағыдай өту үшін Ақмола облысының жергілікті шаруалары дайындықты күні бұрын бастаған. Орақ науқанына өңірдің 9 мың комбайны, 4 мыңнан аса көлігі мен өзге де техникасы сайланып, әрі майланып тұрғанын көз көрді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев аймаққа тиесілі астықты алқаптың ахуалын бағамдау үшін Ұмай жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне арнайы табан тіреді. Президент 2009 жылы іргетасы қаланған аграрлық кәсіпорынның қызметімен танысып, тиісті сала басшыларының есебін тыңдады. Благодаря тому, что 36 миллиардов субсидий мы получили, государственная поддержка, Мозамбич, и вот эти полтора раза увеличили удобрения, семена начали вот, и вы знаете, если такой засуху, если вот это не делали, мы бы не смогли бы так. Все-таки ровно идет. Пары, потом вот удобрения. Субсидии пересмотрели, с вами советовались? Да, да. Правильно да. Сделали? Вот, правильно, Нурсанович, правильно. Больше, да. Больше хозяйств получили субсидии. Елбасы жылдағы дәстүрден жаңылмай орақ науқан алдындағы дайындықты пысықтау үшін әуелі диқандармен кездесіп, емен жарқын әңгімелесті. Бұл ретте шаруалар президентке мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдауға өз ризашылықтарын білдірді. Дергезінде берілген субсидиялау мен агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған бағдарламалардың өнімділікті арттыру жолындағы маңызы зор, дейді олар. Это вот первое, вот шынын айтқанда, первое государственная помощь, вот субсидирование. И причем адресное такое субсидирование, минеральные удобрения, гербициды, да, и да, так далее. Теперь вот эта вот техника, теперь человеческий фактор. И в основе этого вот ваши ежегодные вот разъезды именно в начале уборочной страды, ваше внимание всем нам. Я вас слушаю, а потом мы меняем. Вот министерство в этом году изменило принцип субсидирования. Побольше хозяйств получили, не только там крупники вот эти, и это помогает хорошо. Ала жаздай бел жазбаған дихандар жаңа технологиялардың арқасында қуаншылық кезінде де өнімділікті өсіруге болатындығын айтты. Дихандар жаңашылдық арқылы жаңа жетістіктерге қол жеткізген. Нәтижесінде аграрлық өнімдердің экспорттық әлеуеті артпақ. В этом году вот никто не ожидал, что мы можем иметь такой хлеб. Да. Так что все нормально. То есть вы все вовремя сделали, вспахали, внесли удобрения, побольше в этом году удобрений. У нас вся техника вот сейчас такая, а к этой технике вот наша отечественная казахстанская наука. Это большое дело. А что наука сделала? Вот имеется в виду наука, вот это наши технологии. Да. Если бы не сеяли, кто когда захотел, ничего бы не было. Угу. Вот сейчас... Вот выработались определенные вот, вот время, когда мы сеем, соответственно, когда мы убираем. И даже вот в этот жесткий год по климатическим условиям, вот в этом году у меня ни один раз, то же самое у Ивана Адамовича, ни одного дождя не было. Не то что продуктивного дождя, никакого не было. Да нет, не хлеб... В этом году не было дождя? Вообще не было. И у многих, вот от меня... То Нуринского района, Карагандинского, вот это регион, и вот здесь вот вообще не было дождя. Вот такой хлеб стоит. Елбасы соны 90 жылдардың орта тұсында не өндіреміз деген мәселе туындаса, енді шығарған өнімді қайда сатамыз деген түйткіл бар екендігін жеткізді. Осы орайда президент бәсекеге қабілетті болу үшін дамыған елдердің тәжірибесіне арқа сүйеу керектігін тілге тиек етті. Надо выдерживать конкуренцию, совершенствовать технологии. Ничего не надо выдумывать. Вы все грамотные люди. Все в интернете есть. Как работают канадцы, как работают аргентинцы, все австралийцы как работают. Есть же все. Ну, не хватает, я считаю, набор, конечно. Еще не хватает нам у меня удобрений. Мало вносим пока, да? Мало, мало. Борьба против вредителей тоже у нас, наверное, не до конца мы делаем. Особенно болезни. А? Особенно по болезням. По болезням. Вот эту всю сторону... Мы технологически будем вас поддерживать, а вы должны
учиться, то есть работать на земле мы умеем лучше всех. Шаруалар дер кезінде қабылданған шешімдердің нәтижесінде биылғы бидайдың сапасы да жақсы екенін айтты. Батырлардан кейін сөйлеу де қиын, бірақ Нұрсұлтан Әбішев. Қорқпа, сен де батырсың. Айтайын деген сіздің өзіңіздің ауыл шаруашылығына көмектесіп жатқаныңыз барлығын сеземіз. Барлығын бүгінгі жақсылық. Былтырғы жылдарға қарағанда бидайдың сапасы артық деп санаймыз. Бағасы да жақсы боламыз деп сол науқанның алдында сіздің батаңызды алып, соған кірісуге дайындалып отырмыз. Вот, по качеству зерна правильно он зашипел. В прошлом году было неважно, но в этом году должно быть. В этом году лучше качество. Диқандармен дидарласу барысында Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің транзиттік әлеуетінде ұтымды пайдаланып, жақындану заманда жан-жақты болуға жеттігін алға тартты. В целом, Ахмолинские хлеборобы самые лучшие дела сейчас. Мировые, политические, сложные, тревожные. И мир быстро двигается вперед. Приходится многих мирить. Ну, мирить приходится, да. Всех Акимов вчера собирал, говорил как раз. Все у нас есть, индустриальная программа есть. Нефть было 135 долларов бали. Сейчас 50. Почти три раза упало. Но мы стоим, потому что индустриальную программу проводили. Вот это в том числе ваше настроение. Другие предприятия за эти годы построили 1500 новых предприятий. В этом году еще продолжаем строить автомобильные дороги, как вы видите, по программе Нурлужол. 4000 километров уже построены, еще 4 будет, это 5 лет. И весь Казахстан будет покрыт сетью автомобильных дорог. Быстрые поезда пошли, два раза быстрее ходят сейчас. Это все для оживления экономики. Не будет транспорта, не будет... потому что у нас территория огромная. Ну и больше пропускать через Казахстан транзит, на этом зарабатывать деньги. Бүгінде Умай жер шаруа қожалығында 100-ден аса маман қызмет етеді. Табыстары да тұрақты. Мамандар ендігі жылы егістік алқаптарын ұлғайтуды да жоспарлап отырғандығын айтты. 300 тысяч гектар. 30 000 гектарға жоқ жеріміз бар, оның 70% бидай болса, қалған 30% майлы дәнді дақылдар. Өзіміздің элеваторымыз болғандықтан бізге өте тиімді. Оны шығарып, оның басым бөлігін экспортқа жөнелтеміз. Бүгінде бізге мемлекеттің қолдауы өте үлкен көмек болып тұр. Түрлі бағдарламалар арқылы біз тың техникалар мен тыңайтқыштар сатып алып, өнімділікті арттыруды көздейміз. Бұйыртса биыл әр гектардан 30 центнерге жоқ астық жинаймыз деген ниеттеміз. Қожалықтағы техникалардың дені отандық өнімдер. Дегенмен, канадалық комбайнға да мемлекеттік бағдарлама арқылы қол жеткізу мүмкіндігіне ие болдық, дейді жергілікті механизатор. Бұл бірегей техникалар астықты уақытылы орып алуға көп септігін тигізсе керекті. Биыл былтырға қарағанда егіннің шығуы жақсы. Өйткені дәрілермен етті жақсылап тұрып, былтырғыдан жақсы. Енді жинап қалдырмай тегіс жинап алуға. Бәріміз енді бір айдың ішінде жинап аламыз деген ойымыз бар. Осы өңірмен бірге өсіп қатардан келе жатқан өндіріс ошақтарының бірі Көкшетау минералды сулар зауыты. Бұл ширек ғасырға жуық тарих бар кәсіпорын. Өңір үшін өзекті кәсіпорынның жұмысымен мемлекет басшысы да жіті танысты. Өнім көлемін жылда арттырады. Демек, кәсіпкердің табысы еселенеді, жұмысшының жалақысы да уақытылы. Қазына қазан толтырып отырғанда үлесі бар. Қала бюджетінің 50% біздің төлеген салық құрап отыр деп мақтанып айтады мұндағылар. Біздің өнімдеріміз өзіміздің ұңғымалардан алынған судан құйылады. Ең алғашқы ұңғымадан алынған судың физикалық химиялық құрамы бөтелкедегі судың физикалық химиялық құрамдарымен сәйкес келеді. Сондықтан біздің шығарып жатқан өнімдеріміз экологиялық таза, сапалы өнімдер қатарына жатады. Мемлекет басшысы Ақмола облысына жасаған жұмыс сапары аясында Шортанды кентіндегі Бурабай гольф клубының ашылуына да қатысты. Президент шараға келушілерді жаңа спорт нысанымен құттықтап, өңірдің туристік әлеуетін арттырудың маңыздылығына да тоқталды. Елбасы Көкшедегі бұл жаңа жобаның іске асырылуы спорт сүйер қауымды тарту мақсатында жасалғанын жеткізді. Хотим развивать Боровое как туристическую мекку Казахстана, чтобы все сюда приезжали, играли этим замечательным видом спорта. Впервые это место будет притягивать спортсменов, кто отдыхает в гостиницах, будет приходить. Любимый вид спорта во всем мире. Я поздравляю спортсменов, гольфистов и всех с открытием сегодня гольф-клуба «Бурабай». Елдар Бақпаев, Жандос Битабаров, Антон Балтурушевич. Президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн Ақмола облысынан.